Тоқтоғұл түрмеден келгенден кейін Қайназар деген белді туғанын айтады. Менің ақ тұяғымды шайылда минип жүреттен қаваруқтым, сен Ешмамбетті шақыртып берсең өкөлі барып ырдап алып келел ақ тұяқты дейді, елге салып көрелі берсе. Анткен себебі Тоқам Айдоға кетерден 6 ай мұрын 60 қозға ақ тұяқ деген абдан мұқты ат сатып алған екен. Ошо Тоқам айдалғанда атты шайылда болуш алып кеткен екен. Тоқтоғылды айдағанда әулетімнің айыптығынан Жұманалы деген болуш келді айдап кеткен тұрбайы. Анан Ешмамбет өкө Құмбел, Тұйық деген белдерді ашып ақсығы барат. Барса ошол уақытта той болып жатқан учуру болот. Тоқтоғылдың ақ тұяғына шайылда елеп алған Самарқан ер тоқып bir mıқты улақчыны мингисип улаққа чаптырып атат дейт. Улақчы жігіт жерден еңгіп алып торпақ улақты. Аттың жалына басып, бұтты ашырып, өйді шығып қайра ылдый қоя бергенде бетіне ат тоқтабайт дейт. Ошентип қатарымен 2 жолы таштады дейт. Анан кейін алып келіп жайдақтап, жаңақтың көлөкөсүнө байлап қойды. Ошонда үн шыққан жақты қарап, чақчаңдап, чақсарылып қарап тұрат дейт. Тоқом қарап тұрып, атаң көрай, жардыға тиген мал бүтінге үйіріп тұр деп, адал мен етім 60 қозға сатып алдым, 6 ай мінбей, арқамда қалды әлі мінтіп, бұйрықсыз екен шайылда мені отырат деп қағырығы түтеді дейді. Анан емірді айлемі, башта айлы дегенде Ешмамбет айтты дейді, Тоқобы болыш атты жақшы көретіген, өкөз қағу жеп қалбайлы, ақ тұяқ жоғылы қара тұяқ атмайсың қандай болады деді дейді. Анда Тоқам айтты дейді, шунша Сибирден бері айдалып жүріп өлбөгөн, ажалым şu шайылдадан болса көрдім деп эле баштайын дегенде, атайын қоша келіп мен ырдабай қоймақ білем деп, биринчи Ешмамбет баштап тұрат. Құлақ сал шәке сөзіме, анда Тоқам, құландай болғындың ақ тұя қайрайланып келебі Тоқтоғылдың өзіне. Анда Ешмамбет, абайла шәке сөзіме десе Тоқам, айланып қайра келебі арқардай болғын ақ тұяға ақыныңа Тоқам өзіне. Анда Ешмамбет, айылдан ушақ кеп болып Тоқтоғыл айдалып кеткен балелі. Анда Тоқам, 6 чақаңды қорабой арқардай болғын ақ тұяқ саға бір алынға келген балелі. Анда Ешмамбет, халықтан ушақ кеп болып Тоқтоғыл қармалып кеткен балелі. Анда Тоқам, қара чақаңды қорабой қай беренсін тұңақ тұяқ саға бір қапыстан келген балелі. Ешмамбет, қадырым жұрттан ашат тebe қалты жинап той бердің құлақ сал шәке сөзіме деп. Анда Тоқам, қайрылып қайра келебі қай беренсін тұңақ тұяқ мұна Тоқтоғылдың өзінде. Анда Ешмамбет, атағым жұрттан ашат тebe аламды жиып той бердің абайла шәке сөзіме десе Тоқам. Айланып қайра келіп арқардай болған ақ тұяқ ақыныңа Тоқам өзінде. Анан Тоқам елді қара ұрдап қалды. Ең елінде жүріп Тоқтоғыл ел үшін сөзін жайнатқан. 2 қолымды байлатып елімден бана байдатқан. 2 көз тұнып көз қатат тетігін ерсіз тұрған жайдақтан. Айдымдан бана байдаттан, арқама қолымды байлаттан, ордылы шәрі тұрмышым, от чачқандай жайнатқан. Амалсыз Тоқаң айрылғаны, тетігің ақ тұяқтайды жайдақтан. Қырдабай телем келбесем, тарынбайт болышты бөлбесең. Ең келдің ақ тұяқ, еңің ембегің жанатты тердесең. Той берген шали сенде бе, торғойың Тоқоңдың елде бе, топ жиындың үстінде жады айтқан күні менде бе.
толқығаны қалыңды көпчүлүк токоңдун сөзүндө тыңдагын ак туяк кимдин ат эле ал жагын өзүң ылгагын менин ак туяк аттады кырдалым аны мен албай тынбадым токтогул бириңден кеткен айдады билектеримди байланып бербесең болуштой кетемин берерсиң малдын дөң кесебин жыгылганы жетет буратканга келтирсе бир күн кесегин ошол учурда Шайдылданын атасы да атка кырда Шайдылданын ортончу аялынан төрөлгөн баласын атына өңөрүп атчан желбегей жамынып турган экен жигитин чакырып айтты дейт. Бу биздин аксылыктар улак дегенде өлгөн эле эмне улакты таштап тетияка жабылып барышты деди дейт. Анда жана жигит айтты дейт. Ак туяк Токтогулдун аты экен Эшмамбет экөө Шайылданы да сурап урдаса Шайылда бербейм башка ат берсем экен деп атат деди дейт. Ой ошо Токтогул бир тайдын тезегине куланат бекен бар өзүнүн атын берсин деп жиберет экен. Келгенден кийин жигит айтса жок менин 3 аялым бар ошонун бирин алса экен деп айтыптыр. Анан кийин жигит чаап атка келип 3 аялым бирин алсын деп атат. Шайылда деп ошентсе атасы катуу капа болду дейт. Атаң көрөй кайран эмгегим кумга сиңген турбайбы. Эй Токтогул ошого макул болот экен. Атынын өзүн берсин болбосо бир тайдын тезеги үчүн Токтогул болусуңдун шермендесин чыгарып салат. Бар атам айтты деп айткын деп жиберген экен. Анан кайра келип Шайылдага жигит айтат экен. Датка ачууланып атат. Атын өзүн берсин деп атат дегенде ошондо ачуусу келип анын чылбырынан кармап туруп мен атаң аш бергин деп Токтогулдун өзүнүн атын өзүнө ошентип берген дейт болуш. Ошентип Эшмамбет экөө ырдап туруп ак туякты алып келген экен.